Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-fi'l al-mudari'u al-mu'tal al-akhir wa ahwalu i'rabihi. Соң әлсіз болған фиғл мудорик және оның играбталуының жағдайлары. Егер фиғл мудорик соңы әлсіз болса, ол қалай играбталады? Сол жайлы өтетін боламыз. Қағиданы оқиық. Al-қағидату қағида al-fi'l al-mudari' al-mu'tal al-akhir соңы әлсіз болған фиғл мудорик يرفع بضمة مقدرة على الألف والواو والياء. Алифтің үстінде жасырын тұрған дамамен раф болады. Және де ваудың үстінде, егер соңы вау болса, етістің соңы, онда ваудың үстінде жасырын тұрған дамамен раф болады. Және де сол фиғл мудориктің соңы яй болса, яйдің үстінде жасырын тұрған дамамен раф болады. Өйткені ғилат әріптер даманы көтере алмайды. Дома ауыр келеді оларға, сол себептен олар жасырын тұрады домба. Насып болған кезде ше, егер фиғл мудориктің соңы вау немесе яй, немесе алиф болса, насып болған кезде қалай болады десе, ва юнсабу би фатхатин муқаддаратин алал алиф. Алифтің үстінде жасырын тұрған фатхамен насып болады. Ва захиратин алал вау вал яй. Бірақ вау мен яйдің үстінде көрініп тұрған фатхамен насып болады. Яғни фатха жасырынбайды, көрініп тұрады. Қазір мысалдарды қараймыз. Мына жерде вау антаднуа деңізде вау көрініп тұр. Ваудың үстінде, мына жақта яйдің үстінде көрініп тұр. Осылай кәдімгідей көрініп тұрады. Әл-әмсилату мысалдар. Ятағазза әл-ғуламу, бала тамақ жейді. Ахшыл барды, суықтан қорқам дейді. Лимаза танса вағдака, не үшін уәдеңді ұмытасың дейді. Осы жерде қарасақ, соңы әлип мақсур болып тұр. Әлип мақсур. Осы жерде жасырын тұрған дамма бар да. Сөзі бұны играбтаған кезде мынаны қарасақ, фиғл мудориғын марфуғын литажарудухи минан насиб вал жазим. Насиб етуші, жазым етуші харфтердің алды бос болғандықтан, ол марфуқ раф болып тұр дейміз. Аламату рафқихи раф болуының белгісі ад-доммату ал-муқаддара. Жасырын тұрған домба. Енді оның көрінбеуіне не кедергі болды десе, манағы мен зухуриха, оның көрінуіне кедергі болған нәрсе ат-тағазур, мүмкін еместік. Қиындық деп аударсақ та болады, мүмкін еместік деп айтсақ болады. Ол жерде тұру мүмкін емес. Өйткені домма бұл әліптің үстінде тұруы ауыр келеді. Осы үшеуі де, осы үш жетістікте тура солай играбталады. Анта тадну минал кабши. Сен қошқарға жақындап келе жатсың дейді. Ясфу әл-жау, ауа райы ашылып жатыр. Яғду әл-хисон, ат шабады дейді. Осы жерде қарасақ, соңы ваумен аяқталды. Фиғл мудорик соңы вау деген ғилат әріппен аяқталды. Оны играбтаған кезде мынаған қараймыз. Фиғл мудоригын марфуғ литажарудухи минан насиб вал жазим аламату рафқихи ад-доммату ал-муқаддара. Жасырын тұрған домма. Манағы мен зухуриха ас-сиқол. Бұл жерде ас-сиқол деп айтамыз, қиын деп. Алиппен, егер етістің соңы алиппен аяқталса, ол кезде ат-тағазур деп айтамыз да. Егер фиғл мудориктің соңы ваумен немесе яймен аяқталса, ас-сиқол деп айтамыз. Мына жерде домма жасырынып тұр. Қиын болғандығы үшін дейді. Әштахи ат-тағама, тамақты қатты қалап тұрмын дейді. Әштахи деген шахват деген сөзден шыққан ғой. Яғни шахватын басым болып тұр деп тұр ғой. Қатты жегім келіп тұр деп. Яжри әл-мау, су ағып жатыр. Яъви әз-зибу, қасқыр улиды дейді. Улиды ғой. Улиды. Осы жерге қарасақ, соңы фиғл мудорик яймен біткен. Мына жерде яй.
Оны еуроптаған кезде тур жоғарыда секілді мынау сияқты еуропталады ғой, екеуіне бірдей кетеді. فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناس والجازم علامة رفعه الضمة المقدرة منع من ظهورها الثقل деп айтамыз. Осы үш жетістікке осы кетеді. Осы еуроп. Енді мына жаққа қарайық. Енді насып болып тұр мына жақта. Ауадду ан ятағазза әл-ғуламу, баланың тамақ жегенін қалаймын дейді. Мына жерде насып бар, жасырынып тұрған. Яджибу ан ахша әл-барда дейді. Мына жерде насып бар, жасырынып тұрған. Суықтан қорқуым керек дейді. Лән танса уағдака, мына жерде насып бар, жасырынып тұрған. Уәдеңді ешқашан ұмытпайсың дейді сен. Енді осыны еуроптайтын болсақ. Ән харф мастари о насып. Ән мына сөз мастар қылып жүреді. Осы сөзді мастар қылады. Қазір. Мәбнин әлі сүкін дейміз әнді. Ән мәбнин әлі сүкін. Ята ғызза деген фиғл мудорих мансу би ән. Ән себепті насып болып тұр дейміз. Ән себепті насып болып тұр. Аламату насбихи, насып болуын белгісі әл-фатқату әл-мұқаддарату. Жасырын тұрған фатқа дейді. Манағы мин зухуриха әт-тағазур. Көрінуіне кедергі болған нәрсе мүмкін еместік, яғни қиындық деп айтамыз. Осы үш жетістікте де тура осылай қазір. Осы үш жетістікте де тура осылай еуропталады. Тек қана ләннің атауы қана басқа. Лән былай не қылады? Лән харф насбин уаннафин уастиқбалин деп. Уастиқбал деген яғни мағынасы келесі шақты білдіреді деген ғой. Лән танса ешқасын ұмытпайсың, яғни келесі шақта ұмытпайсың деген мағынаны білдіреді. Нафи деген сол болымсыздықты білдіреді мағынасы. Еуропа жаңа жоғарыда айтқандай, мына жерде айтқандай еуропталады. Ахофу ан таднуа минал кабши, қошқарға сенің жақындауыңнан дейді, қорқамын дейді. Бұл жерде жаңағыдай айтқандай уаудың төбесінен насып көрініп тұр. Ясуруни ан ясфура әл-жау, ауаның ашылуы мені қуантады дейді. Насып көрініп тұр бірді. Уау мен ейдің төбесінде насып көріне береді. Өйткені тілге қиын емес. Лән яғдуа әл-қисану, ат шаппай дейді. Ешқашан шаппайды дейді. Лән әштахия әт-тағама, тамақты ешқашан қатты қаламаймын дейді мен. Оқипбу ән яджриел мәу, судың ағуын қалаймын дейді. Лән яғуя әз-зибу, қасқыр ешқашан ұлымайды дейді. Осы 6 мысалды еуроптайтын болсақ, 6-ы да бірдей еуропталады. Емні ән харф мастари о насбин дейміз. Мәбнин әлі сүкін дейміз. Ята ғызза деген фиғл мудорих мансуб би ән себепті насб. Аламату насбихи әл-фатқа аз-захира деп айтамыз. Лән болса мансуб, фиғл мудорих мансуб би лән деп айтамыз. Би лән себепті. Аламату насбихи әл-фатқату аз-захира, көрініп тұрған, аз-захирадан көрініп тұрған фатқа деп айтамыз. Тағы осы жерде бір қосымша бір нәрсе айтып кетейін қазір. Мына жерде ән харф мастар деді ғой. Сөзі мынау сөзді мастар қылып жүреді. Мысалы үшін уриду ән актуба деңізде. Уриду ән актуба. Мен жазуды қалаймын дегеніңізде әнна етісті, фиғл мудорикті мастар қылып жүрді. Мастар
актудың мастер қандай? Китабатын, да? Сөздік мына жерде осы есіктің ішінде әл китабата. Уриду әл китабата деген мағынада сөзді. Әл китабата. Уриду әл китабата деген деп аударасыздар да отырған кезде. Сол кезде мынау ән актубаны үйрептейтін болсақ, яғни мынау ән ете ғыззадан үйрептейтін болсақ, жаңағыдай фи'л мудорик мансуб биан аламату насбихи аль-фатхату аль-муқаддара манағ мин зухуриха ат-тағаззур дейміз да. Сөйтіп кейін барып ән уа фиғл дейміз. Ән уа фиғл мастар муаувал дейміз. Мастар муаувал في محل نصب дейміз. في نصب مفعول به деп айтамыз. في محل نصب مفعول به. Мақфул бих деп айтамыз. Иә, өйткені қалау деген іс, қалайым деді, қалау деген іс наған түсіп тұрды, осы мастарға түсіп тұрды. Баланың тамақ жеуін қалайым деп тұрды, сондықтан мақфул бих болады. Мына жерде мастар ән уа фиғл мастар муаувал дейміз да, фи махали раф деп айтамыз. Өйткені фағил болып тұр. Бұл мастарымен фағил болып тұр да, фағил орнына тұр. Мына жерде мафулин бих болып тұр. Ән уа фиғл мастар муаувал фи махали насб мафулин бих деп айтамыз. Ахофу, жақындауынан қорқам деп тұр. Мына жерде ән уа фиғл мастар муаувал фи махали раф фағил болып тұр. Фағил. Мынау яй мафулин бих болып тұр да. Алла. Енді мынау мына жақтынан оқиық. Осы жерге келдік қой. Осыны оқимыз. Лам ятағазза әл-ғуламу. Бала тамақ жемеді. Лам әхшіл барда. Суықтан қорқпадым. Ла танса вағдака. Уәдеңді ұмытпадың. Бұл жерде қарайтын болсақ, соңында нәрді әліп мақсур түсіп қалған. Нүктесі жоқ әліп мақсур бар ғой. Жерде түсіп қалған. Жерде түсіп қалған да. Бұл жазым болған кездегі жағдай. Ла тадну минал кәбш. Қошқарға жақындамады. Қошқарға жақындама деп тұр. Лам ясфу әл-жау. Ауарая ашылмады. Лам яғду әл-хисану. Ат шаппады. Лам әштахи ат-тағама. Тамақты қаламады мен. Лам яжри әл-мау. Су ақпады. Лам яғу әз-зибу. Қасқыр ұлымады дейді. Осы жерде соңында дамма түсіп қалған. Мына жерде дамма деп вау түсіп қалған. Мына жерде де вау түсіп қалған. Мына жерде де вау түсіп қалған. Жазым болғанда себепті нәрде яй түсіп қалған. Мына жерде де яй түсіп қалған. Мына жерде де яй түсіп қалған. Бұл жазым болған кезде ғилет әріптері, фиғл мудориктің соңындағы ғилет әріптері жазым болған кезде түсіп қалады деген. Сол кезде бұны үйреп дейтін болсақ, мына жерге қараңыздар. Мынаған қараңыздар. Астына сызып қойдым. Лам деген харф нафиин ва жазмин ва қалб. Қалб деген
яғни қалып нафи деген болымсыз деген есікті болымсыз қылады. Жазм деген жазм етеді, сүкін қылады. Қалып деген андай мағынасын неге мудориктан мадиға ауыстырады ғой, мағынасын ауыстырып жібереді. Міне танса деген фиғл мудорик қой. Бұл жерде бірақ мағынасы ұмытпадың деп тұр да. Мадидің мағынасын беріп тұр. Соны қалып деп айтады да. Мудорик мағынасын мадидің мағынасына ауыстырып жібереді. Лам харф нафин ва жазмин ва қалбин. Ла деген жоқ, лаға кірмей тұрайық. Лаға қазір. Ятағазда деген мына біріншісін не қылады ғой. Фиғл мудорик мажзум би лам деп айтамыз. Мына жақсан ішінен қазір қоспай тұрамыз. Аламату жазмихи хасфу харфил илля. Ғилат әрпін түсуі дейміз. Лианнаху муқтал ахир. Өйткені соңы ғилат болып тұр дейді. Соңы әлсіз болып тұр. Осы ұйғырап осы жердегі осыны 9 мысалдың бәріне кетеді. Ләм болып тұрған кезде ләмдардың бәрін мажзум би ләм деп айтамыз да. Би ләм. Лә болып тұрған кезде мажзум дейміз. Фиғл мудорик мажзум би лә дейміз да. Аламату жазмихи хасфу харфил илля деп айтамыз да. Оны би лә ан-нахия деп айтамыз. Лә болған кезде. Жарай ма? Енді ләнің айтатын болсақ, лә оның атауы харф нахин ва жазмин. Тиюші харп және жазм етуші харп деп айтамыз. Алла. Сол кезде ләні айтқан кезде қосымша ұйғырабы لا حرف نهي وجزم تنسى فعل مضارع مجزوم بلا деп айтамыз. علامة جزمه حذف حرف العلة деп айтамыз. في محل جزم деп айтамыз. Бірақ ше өйткені لا жазм етуші ғой. في محل جزم деп айтамыз. Осылай мына жерде де, мына етістікте де لا تغنو дегенді في محل جزم деп айтамыз. Өйткені жазм орнында тұр. لا تكتب десең, لا تكتب соң сүкін болады ғой, жазм етеді. Мына жерде де соңы сүк, жазм орнында тұр деп айтамыз да. Түсінікті деп ойлаймын. Жалғас нені оқысақ енді? Әл-Бахсты. Қазір субханаллах, кешіресіздер. Мына жаңа айтқан қате. Фиғл мудорик мажзум аламату жазмихи хасфу харфил илля деп айтамыз, болды. Фи махалли жазм деп айтпаймыз. Жарай ма? Әл-Бахс деген оқимыз. Унзур илал афғал мудориғати ат-тисғати фил қисмил аували. Бірінші қисымдағы 6 мудорикқа қараймыз дейді. Так. 6 деп 9. Мынаған қараймыз. Осы 9-ға қараймыз. Қарсық тажидуха تجدها انظر إلى الأفعال المضارعة التسعة في القسم الأول تجدها болады. Жауап шарт болып тұр ғой. Жауап шарт деп айтады, кейін өтеміз. Қара дейді, сөйтіп жамиған мұқталлатыл ахир. Сөйтіп олардың бәрін, 9-ында бәрін соңғы ғилат болғандығын көресің дейді. Ас-саласатул ула минха бил алиф. Енді сол минха 9-ның ішінен алғашқы үшеуі алифпен ғилат болып тұр. Мына жерде алифпен ғилат болып тұр. Ва саласату санияту бил вау. Екінші үш мысалда ваумен соңғы әлсіз болып тұр.
والثلاثة الأخيرة بالياء. соңғы үш мысалда яймен ғилат әлсіз болып тұр. وتجدها جميعا معربة. وتجدها جميعا معربة. оның барлығын мұғраб болған күйінде көресің дейді. لخلوها من نوني التوكيد والإناث. не үшін мұғраб болып тұр? Екі таукид нуннан және нунул инас. Нун анисуа бар ғой, содан бос болғандығы үшін дейді. Алды. Енді алды деппін ғой, соңында жалғанып келген жоқ қой. Содан бос болғандығы үшін дейді. وجميعها مرفوعة. وجميعها مرفوعة. және оның барлығын марфу халінде көресің дейді. لخلوها من أدوات النصب والجزم. және насып етуші адауаттардан, жазм етуші адауаттардан бос болғандығы үшін дейді. ولكن ما السبب في عدم ظهور الضمة التي هي علامة الرفع في أواخرها. бірақ дейді, домманың көрінбеуіндегі себебі не дейді? Қандай домма? التي هي علامة الرفع. рафтың белгісі болған. рафтың белгісі болған домманың көрінбеуінің себебі не дейді? في أواخرها. соңдарында дейді. السبب أن آخر كل فعل من هذه الأفعال حرف علة. осы етістердің ішіндегі әрбір етістің соңы дейді. соңының себебі ғилат харф дейді. ғилат әріп. Ас-сабабу деген көрінбеудің себебі дейді. Яғни былайша айтқанда қазір ас-сабабу жауап беріп жатыр. Себебі не деді? Жауап беріп жатыр. ас-сабабу сол көрінбеудің себебі анна ахир кулли фи'лин мин хазил аф'али харфул илат. осы етістердің ішіндегі әрбір етістің соңының көрінбеуі ол ғилат харфы дейді. ғилат харф болғандықтан соңғы харекет көрінбеді дейді. Ва харфул илат ин кана алифан. егер ғилат харфы егер алиф болса дейді. Тағаззара зухур доммати алейхи. оның үстінде домманың көрінуі мүмкін болмайды дейді. وإن كان واوا أو ياء емес және егер вау немесе яй болса كان ضمه مستقلا. онда оның даммасы дейді көрінуі مستقلا болады дейді. مستقلا жаңағы қиын болады дейді. қиындық туғызады дейді. ولذلك сол себептен لم يكن هناك بد من بقاء حرف العلة ساكنا. сосын ол жерде дейді ғилат әрпінің сүкін болып қалуы керек болды дейді. ғилат әрпінің сүкін болып қалуы керек болды дейді. وتقدير الضمة عليه في جميع الأحوال. және барлық жағдайларда оның үстінде домма жасырын болып қалуы керек болды дейді. انظر إلى هذه الأفعال نفسها مرة ثانية في القسم الثاني. екінші қысымдағы осы фиғылдардың өздеріне қара дейді. екінші рет қарасаң дейді. تجدها مغربة كما كانت في القسم الأول. алғашқы қысымдағыдай дейді. оны мұғраб халінде көресің дейді. екінші қысымда мына жақта айтып жатыр ғой. мына етісті айтып жатыр екінші қысым деп. ولكنها تغيرت من الرفع إلى النصب. бірақ рафтан насбқа өзгерді дейді. لدخول أدوات النصب عليها. оған насб адауаттары кіргендігі үшін дейді. ан мен лән кірді ғой. ан ләнше. сол себептен насбқа өзгерді дейді. وإذا بحثنا في أواخرها. егер сол етістердің соңдарына қарасаң дейді. لم نجد للنصب أثرا ظاهرا في الأفعال. сол етістерде көрініп тұрған насбтың әсерін таппайсың дейді. التي آخر كل منها
алифан. Солардың әрбірінің соңына әлип болған, әрбірінің соңына әлип болған етістіктерде дейді, көрініп тұрған насыптың көрініп тұрған әсерін таппайсың дейді. Бихляфил афғали аллати ахируха вау ау яун. Бірақ мына етістіктерде олай емес дейді. Бихляфил афғал деген мына етістіктерде бірақ олай емес дейді. Аллати ахируха соңы вау болған және яй болған етістіктерде олай емес дейді. Файна насба фиха захирун. Өйткені ол жерде насып көрініп тұр. Және соңы вау мен яй болған кезде насып көрінеді деді ғой. Соны айтып жатыр. Вассиру фи хазил ихтилафи. Осы ихтилафтың енді әртүрлі болудың сыры дейді. Аннал алифа ятағаззару тахрикуха дейді. Оны қарекелеу, алиф дейді, оны қарекелеу ол мүмкін емес дейді. Вализалика туқаддар алейха аль-фатқату фи хали насб. Сондықтан, тағазур болғандықтан, оның үстіне фатқа жасырылады дейді. Фи хали насб, насб болған кезде. Насб болған кезде оның үстіне фатқа жасырылады. Аммал вау вал яу, ал-вау мен яға келсек, فمن السهل النطق بهما مفتوحتين. Ол яға келсек, вау мен яға келсек, ол екеуімен үстіне фатқаны қойып, бихима десе, вау мен яйдың үстіне фатқаны қойып сөйлеу дейді. Фатқалы күйінде сөйлеу ол оңай нәрселерден дейді, оңай сөздерден дейді. وَلِذَلِكَ تَظْهَرُ عَلَيْهِمَا الْفَتْحَةُ عِنْدَ النَّصْبِ. Оңай болғанға себептен дейді, ол екеуінің үстінде фатқа насып болған кезде көрініп тұрады дейді. Унзур иля хазил афали маратун салисатан фил қисми салис. Үшінші қысымдағы мынау есіктерге қара дейді. Үшінші рет. Астындағы жазым болған есіктерше мыналарға қара дейді. Алла. Қарасаң дейді, тәжидаха мұғрабатан кәмә кәнет фил қисмейни сабиқайни. Алғашы екі қысымда болғандай мұғраб халінде көресің дейді. Вәләкиннаха сарат хуна мазуматан. Бірақ бұл жерде жазымға айланды дейді олар. Жазым болды дейді. Идухули ауамил жазми алейха. Оған жазым етуші амилдар кіргендігі себеп дейді. Амил деген әсер етуші, фактор деп айтады ғой. Яғни жаңағында ләм мен лә кіргендігі себеп дейді. Сол секілді басқа да көп қой жазым етуші бар ғой. Солар кіргендігі себепті дейді. Фама аламатул жазми фиха. Ол жердегі жазымның аламаты не дейді? Сұрап отыр бізден. Біз жауап береміз. Натааммалу авахира хазил афали фанажидуха махзуфатан. Осы есіктердің соңдарына ой жүгірсек, қарасақ, оның түсіп қалған халдерінде көреміз дейді. Вақода канат сабитатан фил қисмайни ассабиқайни. Алғашқы екі қысымда олар тұрған еді дейді, яғни сабитан бекем болып тұрған еді дейді. وإذا بحثنا عن السبب في ذلك لم نجد سببا سوى دخول الأدوات الجازمة عليها. وإذا بحثنا عن السبب في ذلك сол түсіп қалудың физалика деген сол түсіп қалудағы себепті, яғни сол нәрседе себепті іздеген кезде, яғни қарастырған кезде ләм нажид сабаб, ешқандай себеп таппадық дейді. Неден басқа? Сиуа духулил адаватил жазимати алейха. Оған жазым етуші адаваттардың кіруінен басқа дейді. Яғни жазым адаваттар кірді, сосын ол жазым болды деп отыр, түсіп қалды деп отыр соңы. Сол жазым адаваттарын, оған жазым адаваттары кіруден басқа ешқандай себеп таппадық дейді. Фахия аллати хазафат хазил авахира. Фахия ол дейді, яғни жазым адаваттар дейді. Әлгі бұның соңдарын түсірген дейді. Bizalika, сол себепті якуну хазил хазфу аламатил жазм.
осы түсу дейді соңдардың түсуі дейді жазымның аламаты болады дейді. Алла. Осымен дәрістерімізді аяқтаймыз.